Biz tamak ішетін жерге қараңыз. Көрсетші, көрсетші. Бір жарты сағаттан кейін дайын болады, но кәдімгі тандырка. Ыстық жерде дайындалып жатыр. Қойдың еті. Мына бұлар дәжажа дейді. Дәжажа деген тауықтың еті ғой. Астында газовый горелка, үстінде тастың үстінде мынау піседі. Ну, короче, қысқасы былай айтқан кезде, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам мешіті бар ғой, қыбла жағына қарай жүре берсең, осындай фудкорт тамақтар бар. Мына піскен ет былай шығады, қараңыздар. Міне. Піскен ет. Үстінен көрсетсең болады. Қойдың еті. Ана жақта пісіріп, шинковать етеді. Әне. Мынандай граммдап, килограммдап турайтты. Саған сатады осындай. Машалла. Ал біз мұнда ұйғырлардың ресторанына келдік мына жерде. Ұйғырлардың әне жазып тұр. Ұйғыр ресторан. Палау, манты, кабаб, мұнда гуйру лағман. Мына жерде балықтар көп. Мына жақта қарасаң тағы да бар. Тамақтар аса бұлай қымбат емес. Сосын мына жерде бар ғой, қойдың басын пісіреді. Қазір намаздан кейін ғой, енді босап отыр. Мына жерде де тура сондай қазан кебаб. Қойды тұтастай пісіреді ғой мына жерде. Міне. Қойдың белдемесі, қойдың жауырыны, алдыңғы аяғы. Мына жақта мына жан басы тұр екен. Жаңағы тандырдың ішінен алып шығып, осылай шинковать етіп турап береді. Мына жақта да солай. Мына бас қара көрсін. Бас жейсіңдер ма? Кәлләсі. Машалла. Ассаламу алейкум. О, машалла. Кәллә. Міне бас. Енді қазақ білесіздер ғой, басы жақсы көреді ғой. Бас жесе болады мына жерде. Қазақтардың көбісі осы бас жеуге келеді мына жаққа. Кәм реал, ахи? 25. Машалла. Нипалау, тасып. Мына жерде күшті. Мұнда балықтар бар, ана жаққа барсаңыздар ғой. Көп енді. Мына печеньнен жасалатын шашлықтар ғой деймін. Мына кабаптар. Ассаламу алейкум. Машалла. Шашлықтар бар. Мына қойдың еті, мына тауықтың еті. Бұл жақта сиыр еті деген жоқ, тек қана қой, тауық қана. Басқа емес. Көкөністерден жасайды. Шашлықтың ата-бабасы мына жақта екен. Мына жақта балықтар бар, балықты пісіреді, жарытеді, қуырып. Мына жақта да шашлық, мына жақта да, машалла. Ассаламу алейкум. Машалла. Міне кәлі. Мына жақта міне, көрдіңіздер ме, тандырканы астында пісіреді мына жерде. Жердің астында. Газбен қатты қыздыратты. Кайфы халік әке? Машалла, ас болсын жігіттер. Ассаламу алейкум. Ахлан ва сахлан, машалла, баракалла. Кәлі? Машалла. Дәмін көрейін ба? Можно, да? Бисмилlah, көрейін, Все, мархаба. Бисмилlah. Бағана бас қой? Ұшыл. Да? Отырайын ба болды? Отыр дейді. Арабтар, машалла. Араби? Араби. Машалла. Казак. Казакстан. Шашлықтың дәмін көрейін. Казакстан, Бухари. الإمام محمد البخاري ما شاء الله تبارك الله حبيبي لولا кебаптары Айбек асысы ұялмайды осы жей береді машалла. Давай бір бас алайық та. Бас жейміз ба? Ана алайық дейді. Нені аламыз, брат? كامل بيبسي أخي من قرأ يا سلام تعال أوه كلا ايوه واخد كم نفر انت؟ كم نفر؟ 4 إنسان واخد كلا إيه 4 شاشلك كباب 4 هذا؟ نعم واحد 4 و4 كباب ها؟ يلا 4 ايوه 4 ايوه 4 جديد
ايوه فور خلاص وراس واحد. فور خلاص. شوف 4 نفر ولا 4 سيخ. كم سيخ؟ هذا هذا 4 شوف 5 هذا 1 بلت 5 سيخ. 5 ايه 1 بلت هذا. اوكي ليش 5 كلام؟ اوكي يعني كم؟ واحد هذا ولا 4؟ 4 20 سيخ. اوكي ايوه أوكي. هذا طيب one. طيب طيب يلا كيلو. короче бір бас алдық 5 шашлык алды деді ғой көрейік енді тамағын иншалла هذا من أخي- آل البيت أخي. شريف أخي. شريف أخي أربعة بيبسي إن شاء الله حبيبي واربعة بيبسي. пока қоя тұрайық тамақ келсін сосын ары қарай түсіреміз міне нан әкелді нанды хуб істейді міне етін әкеліп етін жеп келдім бисмилля ал көрейік миымен бәрі ми палау ғой былай айтқан қазақша هذا ينزل ما شاء الله هنا السعوديه ولا мынау тура бар ғой қазақтардың дайындайтын өткенде мен түркияда жедім иә бастың несін бірақ бұлардікі басқаша екен қазақтың бас пісіруіне өте қатты жақын келеді екен дәмді екен нұржан жесейші мә нұржет қазақстан бұхара بخاري هذا مو بخار. هذا بخاري شكل. чайна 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 اي ممكن. мүмкін деді ағайын біз тамақ іштік негізі осыны жейміз деп айттық та ақша төлеуіміз керек қой енді бұл кісі хашим руынан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның ұрын-бұтағы болып келеді хасан хусейн бар ғой әлидің сол хасанның ұрын-бұтағы осы жардың осы рядтың фудкорт қой соның иесі негізі енді ақша төлейік әкел маған күллісін мен өзім төлеймін десең жоқ фисабилля алла разылығы үшін төлемей ақ қойыңдар сендер құдайды қонақ болдыңдар мен сендерге тегін дейді субханалла аллах жазакум хайр ахи اي خدمه ودعناك الله يا حبيبي مع السلامه مع السلامه الله يسعدك يا حبيبي الله يوفقك. الله يسعدك машалла ودعناك الله ان شاء الله اي خدمه алла разы болсын деп жатырмыз бұл да бізді қонақ ретінде күтіп отыр ғой келіп тұрыңдар телефон берді кез келген уақытта келсеңдер انت мен сені күтіп تليفون حقه аламын موجود صح؟ окей اي شيء يبغى من المدينه انا اخو ما يحتاج طيب اي شيء يبغى طيب مره خلاص خلاص الله يسعدك Жазакалла. кез келген уақытта келіңдер сендер діннің қызметінде жүрген адамсыңдар ғой дейді біз сендерге үнемі қызмет жасаймыз дейді міне нағыз мәдинаның ансарлардың ұрын-бұтағы осындай ғой арқамызда жазакум хайр ахи اللهم من وياكم ان شاء الله ويجزينا لكم ان شاء الله тамақ ішіп алдық енді каракти ішейік деп едік міне құйып жатыр каракти машалла машалла кішкене басқаша дайындайды екен сүтті алдын ала құяды екен мынау короче бұлар ғой бұлардың арабтардың чефирі ғой түрмеде отырмаса да чефирді қалай дайындайтынын біледі бұлар бірақ өте күшті мынаны ішесіз и көзіңізге фара бүйтіп банк етіп ашылады ғой өте крепкий қалай дайындайды білесіздер ме 1 килограмм шайды шайнекке салады қайнатады сосын сүт салады негізі сол сүтпен қайнатады сосын қант салады сосын қант салады қантпен қайнатады ішіне тағы да заттар салады тағы да қайнатады هذا شاي. каракти машалла هذا баракалла شاي. міне местный арабтар осындай болады міне осы шайды ішейік деп еді тамақтан кейін كابوس. кабус هذا شاي كابوس. машалла кабус Айо. кабус деген каракти кабус екеуі ұқсайды бір біріне сосын нандарын қарасаңшы қандай мә анада ана жерде тандырка бар тандырдың ішіне нан пісіреді нан барлығы дайын күшті енді маған ұнайды короче бұл жақтың барлығы тамақтары өздерінше бір керемет нәрсе ал енді шай ішейік енді так жігіттер каракти нан ішінде қара мына тек қана заварка мына былай заварка ғой примерно қара шай ай білмейміз гранулированный шығар қазір дәмін көрейік бисмилля нағыз арабтардың шайы керемет короче ашты қою тәтті сүт қатқан шай осыны каракти дейді бұлар карак шайы ас болсын